Мисуак қолдану мәселесіне келсек, бұл бәрімізге белгілі тіс тазалайтын арак ағашының тамыры. Оның сүннет екендігіне ешкімнің таласы жоқ. Бірақ кейбір адамдар оны кез келген жерде, кез келген уақытта қолдануды дұрыс деп санайды. Ал хадистерге қарасақ, мисуакты көбінесе дәрет алу кезінде қолдануға басымдық берілген. Сондықтан ата-бабамыз ұстанған Ханафи мазхабында да мисуакты дәрет алу барысында қолдануды құптаған. Ғұламалар оның сүннет екенін жоққа шығармайды, бірақ қолдану әдебіне мән береді. Мысалы, намаз алдында қолданғанда кей адамдардың қызыл егі қанап, дәреті бұзылып қалуы мүмкін. Сондай-ақ көпшіліктің алдында ауызды айқара ашып, тіс тазалау әдепке сай келмейді. Сондықтан дін мәселелерінде әр нәрсені өз орнымен жасап, жергілікті ғалымдардың түсіндірмелеріне сүйенген дұрыс болады. Дін тек амал емес, ол әдеп пен мәдениетті де қамтиды.